Естеріңізде болса, әлеуметтік желіде келіншек жүріп жүрген жігіттен таяқ жеп зорлық көргенін айтқан. Қыздың өзі арызданудан бас тартыпты. Алайда 26 жастағы келіншекті ұрып соққан жігітке қатысты қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Дүкенге шыққан келіншекті жүріп жүрген жігіті жалдамалы пәтерге алып кетіпті. Жәбір көрген қыз ол жерден қашып шығып жедел жәрдем шақыртқан көрінеді. Бірақ жігіт келіншекті жедел жәрдем көлігінен де алып кеткен. Соседи вызвали полицию. Келіншек дауыстап көршілерден көмек сұраған. Көршілері полиция шақырыпты. Қылмыскер есікті ашпаған соң оны бұзуға тура келген. Жәбірленуші полицейлерге мұны алдында бірнеше мәрте осылай ұрлағанын және зорлық көргенін айтыпты. Полицияның сөзіне сенсек, оқиға мүлдем басқаша өрбіген. 26 жастағы келіншек пәтерге өз еркімен барып полицияға да арызданудан бас тартыпты. Бұл бейнежазба полицияда тіркелген. Претензии имеете, заявление будете писать? По данному факту. Аталған іс бойынша Қазақстан Республикасының Қылмыстық кодексінің 126-шы және 120-шы бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Сараптама жасалып, істің мән-жайы анықталып жатыр. Проводятся необходимые следственные действия. Жәбір көрген келіншек осы жігіттен 7 апта бұрын жүкті болып қалған. Қазіргі таңда күдікті жігіт қамауда отыр. Оған қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Оған қандай жаза тағайындалатынын енді сот анықтайды. Айыл Мұрахмыжанова, Ертіс Ақпарат.